Армысыздар, құрметті отандастар, 4-ші қазан 2022 жыл, сағат Астана уақытымен 18:58-де және жазып атқан бейне. Бүгін менде болады әңгіме Нұр Қанатұлы мен. Нұреке, кеш жарық. Ассаламу алейкум, Ереке, кеш жарық. Енді бұл әңгіменің болған себебі, құрметті отандастар, мынау саясат қой, тағы да бұл канал бұрынғай саясаттың тақырыптан көтеріледі. Жақында мен Болат Абилов қойында жасадым. Болат Абилов, билікпен ауыжаласуды қой. Иә, мынау кезекті спектакль, мынау қазақтың коалиция, оппозиция деп бір тағы спектакль коллективін қосалмақтың жаңа әрекеттерін қойындар. Болмаса мен жаңағы мәжбүр боламын бәрін әшкерлеуге деп, иә. Қоймаған сияқты жаңағы жүр қазір жаңа өзенде кеше Атырау, неде Ақтөбеде аралап партия мынау ашамыз, бітеміз деп, иә. Сондықтан мен бұл жұмысты бастауға мәжбүрмін. Ал мен әріптесім бүгін Нұр Қанатұлы, иә. Бір тақырып бойынша сол жаңағы Болат Абиловқа бір не берген претензиялар, сонымен шықтым да, бұл жерде маңызды деп санаймын. Себебі бұл жерде көтерілетін тақырып мынау Болат Абиловтың Қытай фирмаларымен байланысқаны. Қытай фирмаларын мен естігені бар, 3-4 жыл бұрын жаңағы Болат Абилов Қытайларды кіргізіп жатыр. Ол уақытта мынау шығып отқан әңгіме 16 жылдан кейін Қытайлар неке экспансия жасап жатыр, қазір бұлар қаражат кіргізеді де сөйтіп тәуелді қылады деп, иә, осындай мягкая сила, жұмсақ күш, иә. Сол жерде олар ешқашан да өзі кірмейді. Қытайлар Қытайдың алдында мінекей қазақтың ішінен жүретін жаңағы нелер болады, әріптестері дейді, кавычкадағы талмаш дейді, тілшілер жаңағы аударатындай Қазақстан ішінде жүрген адамдар бар, сөйтіп жаңағы делдал болып, посредник болып сөйтіп Қытай, тағы да қайталаймын, өзі ап деп кіре салмайды. Қазақтың жігіттері, қыздары бар, солар оларға жол тазарып тұрады да кіргізіп нетіп тұрады, иә. Осы жерде қазір біз әңгімені жүргіземіз. Мынау бейнені қояйын. Мынау өзі жақында Болат Абилов мәлім етті Ақтөбеде. Последние годы зона комфорта. Бизнес-бар, дивиденды түсіп жатыр. Мен Ораз Жандосовпен бірге 3 күн сәуле станцияны салдық 200 мегаватт, 3 жел станцияны салдық 200 мегаватт. Бірақ Ақтөбеде бір ай бұрын Машкевич келді ғой, жел станцияны саламыз деп. Есіңіз ғой, да? Ол айтты, 150 мегаватт станцияны саламыз, жел станцияны. Бағасы 250 миллион доллар. Мен Ораз Жандосовпен қазір уже Абай облысы и Алматы облысы 150 мегаватт станцияны салды, 150 миллион доллар. Мінекі 6 күн бұрын болған әңгіме, мынау Болат Абилов көрсетіп жатыр, біз осындай біз жұмыс жасадық дейді, жақсы Аланов Машкевич ұры қазір сендерді блоктырады дейді. Қаншалықты Болат Абиловтың ниеті таза, иә, осы қазір Нұрекемен болады. Нұреке, өзімді таныстырып өтсем бірінші, иә, кім боласың? Менің атым Нұр Қанатұлы. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, Қазақстан тұрғындары. Менің атым Нұр Қанатұлы, Талдықорған қаласынан боламын. Өзім осы қоғамдық жұмыстармен біраз болды айналысып жүргеніме. Енді бастасақ, қазір көп мен осы Талдықорған өңірінде, Жетісу өңірінде енді көп кісілер мені таниды, жақсы білет. Халық WhatsApp-қа да жазады, Instagram, Facebook-қа да жазады, мессенджермен, директпен. Осындай проблемный вопростар бар, соны көмектесіңіз, шешіп беріңіз дейді. Енді шыны керек, сразу айтайын, мен осы 2,5 жыл өзім госслужбада істеп шықтым. Талдықорған қаласының әкімінің кеңесшісі және пресс-секретарі болдым. Сол акиматта істеп жүрген кезде мен осы тек қана осы халықтың мұң-мұқтаж проблемный вопростарын осы айналысып жүрген адамның бірімін. Халық мені бәрі білет, көбісі жақсы таниды, сыйлайды. Потому что енді күнделікті осы халықтың проблемасын акиматты тікелей шешіп жүрген адамның бірі боламын осы Талдықорған қаласында, Жетісу өңірінде. Енді күнделікті қазір госслужбадан кетіп қалдым. Мұны уже жарты жылдан асып кетті. Қайтадан өзіме жұмыс жасаймын. Енді күнделікті жазып атады. Қазір мен ауыл шаруашылық мәселелерімен айналысып атырмын. Осы көктемде
Мяған бір талай крестьянский хозяйстволар WhatsApp-қа да шығады, мессенджерға да шығады, жер ала алмаймыз дейді. Жер алайық десек, жер жоқ дейді. Долгосрочный арендаға бермейді дейді. Содан кейін мен жаңағы өзім мониторинг жасадым, анализ жасадым. Неғып бермейді бұл? Информацияның бәрін жинадым. Енді өзім бір талай осы СМИ жаңағы бақ сферасында, блогосферада өзім бірталай енді тәжірибем бар. Сол үшін мен осы жұмысты жаңағы информацияны жинап, анализ жасадым. Тщательно анализдеді, соны жасап, біраз зерттеп, осы последний 10 жыл қанша адамдарға, қай кісілерге, қай компанияларға жер берілді, оның жаңағы фирмалар, жаңағы кім болады, қай жақтан келген болар, кімге берген жоқ, кімге отказ берді, қандай себеппен отказ берді, осын бәрін тщательно мен мониторинг етіп, анализ жасадым. Содан кейін осы как раз қапшағай жағынан жаңағы анализ данныйлар келіп өт, сонген бір иностранный компания названиясы сол жаңағы подозрение келді. Сонымен өзім енді таныстар бар, связьдар бар, осын подробно алам ғой, мынау фирма кім, қайдан келген, учредительдер кім деп. Содан кейін қарасам, учредительдерінде договорларында 51% жаңағы китайский компания тұр екен. 2016 жыл болған как раз жағдай. Өздеріңіз білесіздер, көктемде 2016 жылдары біздің Қазақстанда жаппай жаңағы жер митингі болды, білесіздер. Халық жаңағы біздің Қазақстан жерлерін сатпасын, жалға бермесін деп жаппай митинг жасаған бүткіл Қазақстанда. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Содан кейін сол кездегі біздің президент болған Нұрсұлтан Назарбаев. Нұрсұлтан Назарбаев май айында ғой, указын шығар, жарлығын шығарды, указ. Запрете на сдачу в арену жаңаға жалға беруді тоқтатыңдар деп временный мораторий жариялады. Соған қарамастан біздің жаңағы Қапшағай қаласының әкімдігін госслужащий чиновниктары, содан кейін біздің Алматы облысының мемлекеттік қызметкері мен жаңағы сол чиновниктер осыған қарамай сол 400 гектар жерді, Қапшағайдың жанындағы жерді Болат Абилов пен өзінің Қытай партнерлармен саздават еткен компанияларға арендаға 49 жылға береді. 51% менде сол документтер бар. На момент жаңағы сол алған жалға алған кезінде 29 декабр 2016 жылы бұлар арендаға алады сол 400 гектарды. Сол жаңа алған кезіндегі доля компанияның жаңағы 51% Қытайларда екен, оказывается. Шанхайдың бір компаниясы инвестиционное развитие Хуантайме, жаңа точнасын қазмып отырым. Сол мораторияда конкретно жазылып айтылған. Совместный предприятиялар, жаңағы шетелдер 50% долясы асып кетсе, оларға арендаға да сатуға да тыйым салынады. Бұл жерде біздің жаңағы чиновниктер, жаңағы Қапшағай қаласының, Алматы облысының чиновниктері, сол кездегі істеген чиновниктер заңды бұзып, осылай арендаға беріп отыр жаңағы Болат Абилов пен жаңағы Қытай партнерларына. Ешқандай основание жоқ, заңсыз. Бұны енді мен қазір өзім департамент экономических расследований деген бар Алматы облысы бойынша, сол жерге барып, мен официально обращение, заявлениямды тастадым, жазып кеттім. Осыны разберитесь, пожалуйста, и маған сол ответін беріңіз. Қалай болын? Қанша жыл өтсе де, енді осындай заңсыздық болып, қалай жол беріп отырсыздар? Осын енді бір жағына шығару керек деп, мен өзім ойлаймын. Бұдан басқа да бір талай нарушениялар көп таптым. Оны енді потом ақырын-ақырын жариялаймыз ғой. Қазір енді өзіңіз білесіз,
На коррупция деген бізді Қазақстанды жеп жатыр ғой. На 30 жыл болды. На коррупция ұрлап жатыр, жеп жатыр, шетелге шығарып жатыр. Оның бәрін тоқтату керек. Бәрін ұрлап жеп жатқандарын бәрін Қазақстанға қайтару керек. Онсыз болмайды. Ол біздің халықтың ақшасы. Менің ақшам, сіздің ақшаңыз, бәріміздің ақшамыз ол. Неге ол біреу ұрлап жеп ішіп, қазір мына қаңтардан кейін жағдайдан кейін көбісі қашып кетіп жатыр, ана жақта жатыр, шетелде демалып, рахаттанып. Біз мында жүрміз Қазақстанымызда, ешқандай дүние де жоқ, мүлік те жоқ, жұмыс та жоқ, байлық та жоқ, олай болмау керек. Ереке, енді осымен келісесіз деп ойлаймын мен. Әрине, не, Нұреке, сұрақ туып отыр. Сіз арызды қашан бердіңіз, сосын жауап алдыңыз ба, жоқ па? Арызды мен осы бір ай бұрын бердім. Бірай бұрын бердім, қазір пока әлі жауап жоқ. Расследование жүріп жатыр дейді, мен бір-екі рет звондаған, бір-екі рет бардым. Расследование жүріп жатыр дейді, пока әлі результат жоқ. Менде мұндай сұрақ. Мынау бізде диалог болсын қазір. Қысқа-қысқа нетейік, жауап беріп, көп көз атпайық. Мынау Абиловқа сіз өшіккеніңіз бар ма? Қандай бір не личный неприязнь дей ма? Не себепті? Бұлай қарасаң, заң бұзушылық, бұлай Назарбаев айтты ғой. Қайсың болса да қолынан алам да, жетектеп сотқа алып барам. Бәрін былықтыңдар дейді. Бәрін былықтыңдар дейді, а бұл былықтыру, бұл система. Анау коммунистердің жаңағы сондай жұмыстары бәрін былықтырып қояды да, сосын бәрін жаңағы былығы болғаннан кейін тыныш отырады олар мінекей. Бұл жерде не себеп Абиловқа мына нақты қағидаттылық танытқаныңыз, принципиальность? Енді Қазақстанды енді көбісі Болат Абиловты таниды ғой, жақсы таниды, жақсы біледі. Енді қайда жүрсеңіз де, YouTube-ты да көреміз, Instagram, Facebook-та көреміз. Ой, мен халық жақпын, анау жақпын дейді, халықты жақтайым, мемлекетті жақтайым. Бұлай қарасаңыз, ма тіршілік енді тіршілік емес қой, енді біліп тұрып, заңды нарушат етіп, осылай жасап жатыр. Мен оның бұрынғы нелерін айтпай қойын, бірақ енді мына несі дұрыс емес енді. Енді қазір бұл осыны конкретно жауап берсін бізге, қалай ол жерді алды. Ол білді ғой, Қытай долясы 51%, по факту 51% болса, ол компания под управлением китайцев, дұрыс па? 51% контрольная доля. Соны біліп тұрып, біздің чиновниктерді нарушитель болып отыр, жаңа заңды бұзып отыр. Болат Абиловтың өзі біліп тұрып, соны да нарушат етіп отыр. Түсініп отырсыз ғой? Түсінікті. Ол енді зачем ол жаңағы бүткіл неге мен халық жақпын, мен халықты жақтаймын, мен демократия анау мынау. Мен түсіндім. По факту сізде нарушат етіп отыр. Мен түсіндім. Сізде жеке ол кісіге ешқандай өшіккен, кегін алайын деп жүрген жоқ. Мынау өзі айттым ба, заң бойынша бәрі жұмыс істеу керек деп, өзінен баста деп тұрсың ғой, өзінен баста. Мен оған ешқандай претензиям жоқ, бірақ енді мынандай фактор шығып отырғаннан кейін мен өзім шыны керек шок болдым. Енді Болат Абиловты енді постоянно телевизордан да неден де көреміз ғой, бір кездері жоқ болып кетті бұл кісі, политикадан эфир полностью кетіп қалды. Бизнеспен айналысты ма, білмеймін, қытайлармен де жұмыс істеді деп естідім. Бірақ енді қазір шығып мен халық анау мынау деген әңгіме енді ол дұрыс емес. Енді біліп тұрып бұрын заңсыз жер алып еще қытайларға беріп өз енді басқаша әңгіме айтып отыр. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Қазір қор аштық дейді, жаңағы құқық қорғауды мынау ұрлағандарын жегендерін жерге қайтарамыз деп солай өзін жаңағы сүттен ақ қылып көрсетпекші. Мақұл, мынау мындай ақпарат келген жоқ па? Бұл Қытай фирмасынан мысалы шақырды ол деген жай емес қой, ол жаңағы ақша кімдікі? Бұл жерде мысалы мен былай ғой ағайын, әңгіме неге алып бара жатырмын, иә, мынау бізде мынау экономиканың структурасы қандай? Номенклатурный капитализм дейді. Номенклатурный олигархический капитализм. Мынау билікте отырған чиновниктер, бұлар коррупционерлер, бұлар өздері әрине фирма ашпайды ғой, олар тағайындайды не жиенінге, не туысына, не бір жақынына, жаңағындай бір бизнесмен өздерінің бұрыннан қарым қатынастар, қаражатпен болып тұрғандар алады да қармандар дейді, иә, сөйтіп оларды жаңағы олигарх қылады. Сөйтіп мынау елдегі экономиканы соларға береді шығып, энергетика, жаңағы алтынды сала-саламен береді кәдімгідей. Сөйтіп соны монопольное право жасатады оларға,
ешқандай конкуренция кіргізбейді да, олар жаңағы бизнесмен деп жасап тұрады, ешқандай бизнесмен емес, бұлар олигархтар, монополистер. Міне система. Бұл Болат Абилов, бұл нақты осындай жарқын олигарх, классический дейді. Классический, мінекі Мұхтар Әблязов, Болат Абилов, Марғұлан Сейсенбай, мен қазір жақында саясатты өздерін жүргіп атқан, мен басқан тиіп атқан жоқпын, негізінде бәрі сондай. Мыналар қазір, бұлар екі жүзділігін мен ашқар елегім керек. Бұлар кезінде мына системада, бұл система оларсыз болмайтын еді. Не Назарбаев, не Ахметжан Есімов, не Болат Өтемұратов өздері жаңағы нете алмайды, оларға осындай прокладка керек. Но қоғам, мемлекет соның мүлігін бір неге, бір тұлғаға, бірнеше миллион адамның мүдделерін біреудің қалтасына салып береді да, бірақ анан 50% ма, 60% мынау чиновникте болады да, сөйтіп бұлар басқарады. Міне система. Мінекей жүрді, біраз бұл жерде Болат Абилов өз ақшасын кіргізді ма? Анау Нұреке берген жоқсың ба? Бұл схема қалай болды? Қытайлардың участиесі қандай? Енді Ереке, о жағын мен енді қазір нақты білмеймін информациясын. Бірақ енді мына біздің агентство Финнадзора деген білесіз, агентство финансовый мониторинга дейді ғой қазір. Соның департамент экономических расследований дегендер бар. Солардың жұмысы. Мен ар жазғанда сөздердің бәрін жазып айттым. Осын біліңіздер. Қайдан келген бұл? Кім вообще? Қайдан келген? Нұреке? Мен онда жалғастырып келе жоқ. Ондай қазір информация жоқ. Қытайдың ақшасы ма, біздің ақшамыз ба? Но факт в том, что на момент жаңағы жер алған кезде, бұл фирма 51% Қытайларда болған. 49% қазақтарда болған. Олардың әрекеті. Ал жаңағы мораторийде конкретно жазылып тұр. 50%-тан асса тыйым салынады. Арендаға да, сатуға да, ештеңке де болмайды. Міне, заң осы жерде бұзылған. Түсінікті. Арғырта енді өзіміздің уполномоченный органдар бар, пусть разбираются енді конкретно. Мен былай түсінемін. Бұл ешқандай жаңағы тағайындалған үкіметтің қызметтері ешқандай әрекет жасамайды. Себебі үстінен жасалған бұл белгілі ғой. Заң ол халыққа. Қалғандарына бәрі дейді. Друзьям все, остальным закон дейді. Ол сондай тәртіп. Осындай жүйелерде. Бұл жерден мен ешқандай мынау Нұр Қанатұлының арыз түсіргеннен ешқандай мен нәтиже көріп тұрған жоқпын. Мен қазір үндеу жасаймын мынау Қазақстан Республикасының азаматтары. Қалай болса да біреу көрді, біреу естіді, біреуде құжаттың копиясы бар. Мінекей, бұл біз қазір әңгіме көтеріп отырмыз, Қапшағайда орын алған бір оқиға, Қапшағай біреу. Кім айтты, үш станция салдық жаңағы күнімен істейтін, три электрический станция жаңағы солнечныйды, және де үш жаңағы ветрекпен істейтін, жердің несімен істейтін электростанцияны. 200 мегаватт, мына жақта 200 мегаватт. Ол Қазақстан бірінші аймағында салынды. Кімде ақпарат бар, маған жіберіңдер. Ол қандай фирмалар, жаңағы Нұр айтқандай Қытайлар, мен бұл жерді түсінемін былай. Мысалы, бізде Қазақстанда инвестор келетін еді Япониядан, Кореядан, Қытай, Америкадан. Бірақ бұлар условия қояды. Кіресің, долин бізге бересің дейді. Сол долесі қалай, бұл жерде криминалы шықпай ма дегенім ғой. Мынау $150 миллион инвестиция жасаған дейді Болат Абилов. Оның қаншасы Қытайлар кіргізді, қаншасы Болат Абилов, Оразжан Досыппен. Осыны біз қазір қоғамдық зерттеу жасауымыз керек, общественное расследование. Мынау биліктің жаңағы сенімінесіне, тергеулеріне ешқандай сенім жоқ. Қантар үстіне көріп тұрмыз, 268 адам өлтірді, бірде қылмыстық іс қозғалған жоқ, біреуі де тексеріліп жатқан жоқ. Міне, сондықтан мен үндеу жасадым, кімде осындай куәгер ретінде маған шығындар, менің телефонымды қазір қойып беремін сіздерге. Ереке, бір секунд. Компания біздің Қазақстанда зарегистрирована, ТО. Көрдіңіз ба? Оны жасырын түрінде жаңағы көбісі білмейді. Ол уже артынан былықтар шығып жатыр. Енді ойлаңызшы, мына президент болды, енді бүткіл Қазақстанның бәрін тексерсе, мен ойлаймын, тағы да шығуы мүмкін. Сол жаңағы бүкіл проекттерін Қытай, мынау жаңағы Болат Абилов аузын толтырып айтып жатыр ғой. Мен бизнес ашын дейді. Мен электр қуат өндіретін заводтар салдым дейді. Бұл ма әлде Қытайлар ма? Сосын Қытайларда қандай жаңағы үлестер бар, кімдікі қанша екен. Осыны біз осындай
жасатып, маған копияларын жіберсеңдер, олардың шарттарын қай жерде болды, қалай болды, мінекей. Ал енді мына басты тақырыпты біз талқыладық. Нұреке енді келіп қош қаналға. Мынау елдегі ахуалға айтам деген сөзім болса, мен берейін мүмкіншілік, я, мүмкін ішінде өзінде күйіп тасып жатқан ой, өкпе бар шығар, я, халыққа мұң мұқтаж жеткізетін, соны я, пайдаланып, мына площадканы жеткізе сал. Рахмет, Ереген. Енді шыны керек, енді бәріміз қазақпыз ғой, енді Қазақстанды біз ойламасақ, басқа кім ойлайды? Өзіміздің балаларымыз бар, осында солардың болашағын ойлаймыз. Қазір енді мына дүние жүзінде болып жатқан, осы біздің көрікті мемлекетте болып жатқан ахуалды өздеріңіз жақсы білесіздер. Енді мен үлкен политикаға былай араласпаймын, бірақ енді оның әсері біздің халыққа тиіп жатыр, тікелей тиіп жатыр. Өзіңіз білесіздер, прекрасно. Мына ең бірінші мәселе, проблема жаңағы биыл жаңағы тауарларға бағалары қатты өсіп кетті. Бір жағын екесе қымбаттап жатыр бәрі. Шыны керек, бәріміздің қалтамызға қатты тиіп жатыр бұл. Өзім, например, көп балалы әкемін, семьям үлкен, сол өзіме де тиіп жатыр шыны керек. Бағалар күнде өсіп жатыр. Мен өзім экономистпін. Бір талай экономический предложениелар жасаған, бір талай министрлармен кезінде кездескем, сізбен бет-бет сөйлескем, бір талай предложение жасаған. Осылай жасаңыздар, енді біз мына халықтың күнде проблемасын біз көріп жатырмыз. Ол жоғары жақта олар күнде көріп жатқан жоқ, олар тока естиді, құлақпен жеткізеді. Біреу жеткізеді, біреу жеткізбейді, біреу жаңағы өтіріктерін қосып қояды. Ал біз күнде көріміз. Халықтың қазір жағдайы нашар. Бағалар өсіп жатыр. Инфляция деген қазір көріп жатырсыздар. Инфляция бағасы өсіп жатыр. 1.5-2 есе, кейбір тауарларға 3 есе өсіп жатыр. Мына енді Россия мен Украина соғысып жатыр. Біздің логистический проблемалар қазір шығып жатыр. Мына 30 жылдың ішінде өкінішке орай біздің Қазақстан практически ештеңке шығармайды. Мына товары народного потребления дейді ғой, ондай бізде практически жоқ, аз. Любой магазинге бұрын кіріп көрсеңіз, бәрі Россия, Белгия. Таңертеңнен кешке дейін мәселелерді нетіп болады. Нақты ұсыныс қандай? Ұсыныс білдіріп берсең енді. Өзің идеяң бар ма былай? Енді қазір сол, енді осы бағаларды бір бағасын ретке келдіріп бір тоқтату керек. Иначе біз инфляцияны тоқтата алмаймыз. Көп проблемный вопростар көп. Енді предложение қандай? Жаңа біздің Қазақстанның производитель дейді ғой, отан өнімдерін көбейту керек. Инвесторлар келіп жатыр. Өкінішке орай мына біздің коррупция көп инвестиционный проекттердің басынан балтасын шапты. Қанша проекттер келді бізге, инвесторлар, иностранный инвесторлар бар, өзіміздің инвесторлар. Осы жерде Қазақстанда ең бірінші тағамды шығару керек, киім кешек шығару керек, бізге күнделікті қажет. Шетелден бәрін кіргізіп жатыр, қазір көріп жатсыз. Шетелден кірген бәрі қымбат, уже халықтың қалтасы оған жетпейді. Осы ең бірінші ауыл шаруашылықтың проблемасы, мен қазір айналысып жатырмын, Ереке. Жаңағы крестьянский фермерский хозяйстволардың бастықтарымен кездесіп, олардың проблемаларын анықтап, субсидия сұрайды. Ол субсидиясы мына, например, біздің Жетісу облысында қант қызылшасын егеді. Оған субсидия 30 теңге береді, 1 килограммға, 30 мың теңге 1 тоннаға. Ол жетпейді. Биыл мына дистопливо қымбаттады. Мен түсіндім, Нұреке. Нұреке, мен былай осындай ұсыныс. Мен осымен эфирді аяқтайық. Мінекей өзім жаңағы айтып жатсын, мәселе жиналды, қосылып жатыр күн сайын, иә. Оны шешіліп жатқан ешкім жоқ, оны ойланып жатқан ешкім жоқ. Иә, енді болған ешкім жауап бермейтін шығар. Енді былай мен түсінген мынау үндеуімді мынау басшыларға айтып жатсың ғой, көңіл аударыңдар деп. Иә, бұл жерде мен айтарым, олар деген пысқырмайды. 13-ші кабинет министрінің 13-ші құрамы жұмыс жасап жатыр, ешқандай бағдарлама жоқ. Иә, бүгінгі мәселемен ғана былай нетеді де, ешқандай былай жоспарлап анализ жасап жатқан біреу де жоқ. Бағдарлама деген ол бірінші анализ.
анализ жасау керек. Мынау бұрын мысалы бізде Ресейде мынау қасымыздағы нарықтың анализ жасау, конъюнктура рынкын, нарықтың конъюнктурасын зерттеу керек. Сосын жаңағы болжау жасату керек. Иә, соның бәрі бұл бағдарлама жасалатын жұмыс, иә. Бұл жерде мен экономист деп алдынан сөз шықты, мен ұсыныс жасаймын. Нұреке, менің бағдарламам бар, мына бейненің астында ссылка, сонда тексеріп шық, кіріп бағдарламаға оқып ал, сосын біз пікір таластырайық. Мүмкін басқа да экономистер қосылар, мүмкін мен бағдарламам сынайтын тұлғалар шығатын шығар. Иә, бірнеше салада мен өзім ойымдарымды жаздым. Иә, аналитика жасатып, бірінші сөйтіп, бұл жерде бұл онда түсінікті көп ұзатпайық. Ал бұны әңгімені қорытындап, мінекей мәселе, ол Нұрекен көтермесе де бәрінің мәселесі осы, бағалар өсіп жатыр, инфляция, мынау алып жатқан жалақының құны түсіп жатыр, жаңағы пенсия дейді, соның пособие, бәрін құнын түсіріп жатқан инфляция. Жақында басшылар есеп берді, мынау 9 айдың қорытынды бойынша түсін бюджеттің кірістері 101% құрды дейді, ол жақсы дейді. Бұл ешқандай жақсы сеніш жоқ, себебі мінекі Нұр айтпақшы, инфляция екі есе, үш есе бәрі қымбаттап кетті, ол жоққа шығарады. Ал бұл мәселенің қалай шешу, мына инфляциямен қалай күресу, халықтың жаңағы табыстарын қалай көтеріп сол деңгейде ұстап тұру, ол халықтандыру бағдарламасында анық нақты көрсетілген жазылған. Сонымен танысыңдар, өзгеріс қаласақ, құрметті отандастар, иә, бізде ойлаймыз саясатпен бір анау бір білгіштер, ақ көйлек, жақсы галстук тағатын адамдар бар деп, иә, жоқ ешкімде, жоғарыда алаяқтар. Ал саясатқа кіруге қиын емес. Осы отырған бетінде сол телефонды көтересің де, ана жерге сілтемемен кіріп, халықтан да партияның кіршіне 50 мың адам маған керек. 50 мың адам ниеттестер адамдар. Сөйтіп ол деген сіздер солай танытасыздар, ниетіңіз өзгеріс қалайтын. Міне нұр шығып, мінекей менің площадкамды пайдаланып қазір айтып жатыр. Өзгеріс керек қой, және айтып тұрған сөзі. Біз өзгеріс қинету үшін біз ниеттес адамдарын құруымыз керек, маған команда керек. Ал сосын оны қалай жасайтын, ол халық таңдау программының бағдарламасында, және партияның бағдарламасында бәрі көрсетілген. Осымен мен эфирді аяқтаймын. Алғыс айтамын Нұреке. Рахмет сізге. Кездескенше, қош сау болыңыздар. Халық таңдау партияның қатарына кіріңдер, толтырыңдар. Иә, 50 мың адам жинасақ, онда өзгерістер басталады деген, иә, қайсымыз осыда көзіміз жетеді нақты. Қалай 20 мың адам жинады, сол күннен бастап өзгерістер басталады. Мен оған дейін қазір бүгін 1247 адам ба жиналған, иә, ол көтеретін адам емес, иә, бір екі батальонда болмайды. Сондықтан ағайын күресіп қана біз өзгеріс жасата аламыз. Ал былай отырып мұның мұқтажын айтып жырлағаннан ештеңе өзгермейді. Өз үлесіңді қос қазағым, жаса қазақ, еркін қазақ.